Рахмет әріптестер. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Мен де дәл қазір Digital Bridge форумының өтіп жатқан орнына келдім. Бұл жерде көптеген 100-ге тарта қатысушылар бар, әртүрлі өздерінің осындай жобаларын ұсынып жатыр. Халықаралық форумға өте көп қызығушылық танытушылардың көп екенін байқауға болады. Ал енді мен жалпы форум жайында, олар қандай жобаларды көбірек ұсынып жатыр, толығырақ білейік. Ұйымдастырушылардан сәлеметсіз, қайырлы таң, қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Бәрі жақсы, бәрі ойдағыдай өткізіп жатырмыз. Ал жалпы бүгінгі таңда менің білуімше өте 100-ге тарта қатысушылар тіркелді, немесе өтті тіркеуден. Негізгі талап қандай болды жобаларды ұсынылу барысында? Біз Digital Bridge форумы аясында тек қана IT саласында өздерінің шешімдерін әзірлеп жатқан жобалармен жұмыс істейміз. Және де осы Digital Bridge форумы аясында біз ең басты, ең маңызды, ең өзекті тақырыптарды талқылауға тырысамыз. Жалпы Ресейден, Украинадан, Белоруссиядан, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан өтінімдер келіп түсті. Жалпы 300-ден астам өтінім қабылдадық. Оның 90-ның ең мықтыларын жартылай финалға өткіздік. Жартылай финал аясында олар 1 минут ішінде өздерінің презентацияларын жасап, жиналған қауымды өздерінің IT шешімдерімен, IT әзірлемелерімен таныстырады. Және де бас жүлде $10,000 үшін сайысады. Ал менің білуімше, және екінші орынға $5,000, үшінші орынға $3,000 деген жүлде бар, е? Ал көңілдеріңізден шығып жатыр ма? Жобалар, стартаптар, жалпы сіздер кеше жартылай финалды өткіздіңіздер, е? Қанша жобаны талқыладыңыздар? Біз финалға сол 90 жобалардың ішінен 10-ын іріктеп алдық. Финалда бірінші, екінші, үшінші орын үшін олар таласқа түседі. Көп рахмет. Ендеше өзіңізге сәттілік тілейміз. Ендеше біз ең маңызды алаңға қарай өтейік. Бұл Астана Хаб Батлдың қатысушылары. Қайырлы таң, қалыңыз қалай? Жоба жайында өзіңіз толығырақ айтып берсеңіз. Мен байқап тұрмын, микрофон тұр екен мына жерде. Бұл сөйлеуге қатысты жоба болып тұр ғой, е? Біз қазақ тілін дамыту үшін құрылған стартап боламыз. Бізде қазақ тіліндегі сөйлеуді тану, қазақ тілін синтездеу және адам дауысын идентификациялаумен айналысамыз. Енді біздің технологияларымызды сізге көрсетіп кетейін. Ең бірінші технологиямыз ол сөйлеуді тану болып табылады. Мысалға, speech to text. Бұнда біздің айтқан сөзімізді мәтінге аударып ала аламыз. Көрсетейін сізге. Мен сөйлеуім керек қой. Таңшолпанның көрермендеріне сәлем. Транскрибацияға жібереміз. Ол енді қазір мәтінге ауыстырады менің сөйлемімді. Ал жалпы бұл қанша тілді тани алады, қанша тілді мәтінге аударып оп-оңай бізге ұсына алады? Негізінде 3 тілді тани алады. Қазақ тілін, өзіміздің ана тілімізді, орыс тілін және ағылшын тілін. Жасалды. Транскрибация жасалды. Міне, кәдімгідей, Таңшолпанның көрермендеріне сәлем. Осылай мәтінге ауыстырып береді. Қанша сөзді ең максималды тұрғыда, мысалы, қанша сөз жаза аламыз, қанша сөйлем айта аламыз? Негізінде ол жағынан біздің демонстративті сайтта тек 500 символға ғана шектеу бар. Егер біздің технологияларымызды сатып алған жағдайда, онда шектеу жоқ. Қанша жасағыларыңыз келеді, сонша жасауға болады. Ол үшін мысалға онлайн мектептерде лекцияларды синтездеуге қолдануға болады. Жақсы, көп рахмет. Сәттілік, өте керемет дүние екен. Шынымен де мектептегі оқушылар мен университет қабырғасындағы лекцияны сағаттап тыңдап отыратын студенттерге менің ойымша таптырмас мүмкіндік. Өйткені оны қайтадан жазып отыру біраз уақытты алады. Ал енді сіз оны кәдімгідей тыңдап, аудиосын жазып алып, мәтінін сосын оқып дайын күйінде пайдалануға болады. Қайырлы таң. Мына жақта ерекше тағы бір жобаға келдік. Сіздердің жобаның ерекшелігі қандай? Мен тек қана ноутбук көріп тұрмын. Біздің жаңағы жоба балаларды қауіпсіз және де өте тез тасымалдау сервисі болып табылады. Бұл сервисте тек қана әйел адамдар, яғни 10 жылдан астам еңбек өтілі бар, тәжірибесі бар әйел адамдар ғана біздің балаларды әрбір жақтарға тасымалдаумен айналысады. Сонда мен өзімнің баламды мектепке жібергім келетін болса, немесе өзім бір жерге тек қана әлде тек балаларға арналған ба?
Бұл сервис тек қана балаларға арналған, тек қана балаларға 6 жастан бастап 17 жасқа дейін тасымалдаймыз. Көп рахмет. Байқасаңыздар, бұл өте керемет мүмкіндік, әсіресе таңнан кешке дейін жұмыста жүретін жұмысбасты ата-аналар үшін баласын бақылап отырып, біреуге сеніп тапсыруға мүмкіндік береді екен. Менде әзірге бар ақпарат осы. Егер сіздерді қызықтыратын болса, Астана Хаб Батлдың жеңімпазы кім болады деген сұрақ қызықтырса, келіп көріңіздер. Міндетті түрде қандай стартап жүйелер бар, қандай стартап жобалар бар, танысуларыңызға болады.